армысыздар достар, ағылшын тілінде сөйлеуді дамытуға арналған спикинг марафоныма қош келдіңіздер. Менің атым Диас Жорабеков, сіздермен бұдан кейін 21 күн бойына ағылшын тілінде сөйлеу қабілетіңізді дамытатын боламын. Достар, сабақтарымыз қалай өтетіндігі бойынша сіздерге біраз ақпарат беретін боламын, мұқият тыңдап алыңыздар. Бұдан кейін осы ережелерге сай әрекет ететін боласыздар. Мен сіздерге біраз кеңестер беретін боламын, сол кеңестердің барлығын жазып алыңыздар. Кеттік. Достар, сіздердің алғашқы жасауыңыз керек нәрсе бұл менің сіздерге берген сабақтарымдағы әрбір тіркестерді, сөздерді, диалогтардың барлықтарын жаттап, аудармасын біліп, сөйлеу өмірлеріңізде қолдануларыңыз керек сіздер. Мен сіздерге сабақтарды қалай үйретемін достар? Ең алғашқы сабақтың барысында сіздерге белгілі бір диалог айтамын. Сол диалогта айтылған әрбір тіркестерге түсініктеме беремін, қайсысы қай кезде қолданылады. Және сол диалогтарда ішіндегі тіркестердің бірнеше альтернативасын, яғни соларды басқаша қандай сөздермен алмастыруға болады, осыларды беретін боламын. Сіз осылайша тілдік байлығыңызды, яғни сөйлеу барысында әртүрлі жолменен ойыңызды жеткізе алу мүмкіндіктерін арттыратын боласыз. Бұл өз алдына тапсырмалардың бірінші форматы болатын болса, екінші форматы бар, бұл тыңдау қабілеті достар. Ағылшын тілінде сөйлеуді дамытудың бірден бір жолы құлағыңызды жаттықтыру достар. Құлақты жаттықтыруға қажетті жаттығулардың жиынтығы подкаст деп аталатын тапсырмалардан болады. Бұл подкасттарды мен сізге Puzzle English сайтынан беретін боламын. Сол сайттың ішіндегі подкасттардың ішінде айтылған әрбір тіркестерді, сөздердің аудармасын, солардың барлықтарын жаттап, сіз өміріңізде қолданатын боласыз. Үшінші бөлім бар біздің жасайтын, бұл фильм көру достар. Сіздер осы спикинг марафон барысында ағылшын тілінде YouTube-тан біраз видеолар көруді бастайсыздар және фильм көруді дамытатын боласыздар. Не ғұрлым көбірек фильм көріп, көбірек сериалдар көріп, шынайы өмірде ағылшын тілін қалай қолданатындығын көріп өсетін болсаңыз, яғни күнделікті бір мінезге, яғни күнделікті бір әдетке айналдыратын болсаңыз, осы қабілетті сізде сөйлеу қабілетіңіз тез арада дамитын болады. Сөйлеу қабілетінде тағы да керекті болатын қосымша нәрсе бұл грамматикалық білім достар. Мен сіздерге грамматика бойынша да бір сыпыра тапсырмалар беретін болам, оларды да үйреніп, берілген тапсырмаларды уақытылы орындап, сол тапсырмаларға сәйкес сөйлемдер жасап, жұмыстарыңызды көбейтетін боласыз. Осындай жұмыстарды жасау арқылы біз сөйлеу қабілетімізді дамытамыз. Сонымен диалогтар, подкасттар, аудио, видеолар, достар, одан кейін грамматика бойынша жұмыс жасап, солардың жаттығуларын орындасаңыз, сіздің сөйлеу қабілетіңіз 21 күннің ішінде әлдеқайда жоғары деңгейге шығатын болады.